Қазақстанды демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде бекіткен ата заңымыз Конституцияға биыл 25 жыл. 1995 жылы 30 тамызда елдің жаңа конституциясын қабылдау жөнінде бүкіл халықтық референдум өтті. Оған сайлаушылардың 90.58% қатысты. Олардың 89.14% жаңа конституцияның қабылдауын қолдады. Бұл тәуелсіз Қазақстанның қабылдаған екінші конституциясы. Алғашқысы 1993 жылы 28 қаңтарда қабылданған болатын. 1998 және 2000 жылдары Қазақстан Республикасы конституциясына елеулі өзгерістер енгізілді. Конституция 9 тараудан, 98 баптан тұрады. Ата заң тәуелсіз мемлекет ретінде дамуымызға даңғыл болып, елдің бетке алған бағдарының тұтастай бөлігін қамтиды. Экономикалық қана емес, саяси өзгерістерге де жол ашты. Қос палаталы кәсіби парламенттің жасақталуы да соның айғағы. Конституция мемлекеттің шұғыл бет бұрысын қамтамасыз етіп, Қазақстанның қазіргі жеткен жетістіктерінің бірден бір кепілі. Мемлекеттік биліктің бір тұтастығын бекіте отырып, оны шашыраңқы күйден жұмылған жұдырықтай жүйеге айналдырды. Билік органдарының халық алдындағы жауапкершілігін күшейтті. Қазақстанның ата заңы әлемдегі ең жас конституциялардың бірі. Әрине, тарих ауқымынан алып қарағанда 25 жыл аз ғана мерзім. Десе де осындай алмағайып заманда Қазақстанның ата заңы уақыттың сынынан сүрінбей өтті. Өзінің заман талабына лайықтығын дәлелдеді. Президент конституцияны одан әрі жетілдіріп, ең жоғарғы демократиялық стандарттарға сай болғанын қалайды. Бұл өте маңызды. Меніңше, оған қол жеткізуге әбден болады. Қазірдің өзінде сіздердің ата заңдарыңыз демократиялық конституцияның жарқын үлгісі болып саналады. Қазақстанның конституциясы қандай да бір өзгерістердің енуіне көндікпейтін заң жинағы емес. Қоғамның өркендеуіне байланысты уақытта тиісінше талапқа сай болуды қалайды. Яғни, айналамызға жан-жақты көз жүгіртуді талап етеді. Сондықтан конституция адамның құқықтары мен бостандықтарын институционалдық құндылықтарды кеңейту тұрғысында өзгеруі мүмкін. Бүгінгі ата заңдарыңыз мемлекеттің жалпы дамуына тамаша мүмкіндік ұсынып отыр. Қазақстан бүгінде даму тұрғысында мүмкіндіктері өте көп мемлекет. Сондықтан Қазақстан халқына бейбітшілікте өмір сүруді жалғастыра беріңіздер дегім келеді. Өйткені ынтымақтастықта өмір сүру мәселесі қазіргі уақытта көптеген елдер үшін өзекті. Көптеген зерттеушілердің пікірінше, Қазақстанның конституциясы әлемдегі жалпы адамзаттық құндылықтарды дәріптейтін ең үздік 50 конституцияның қатарында. Ел тәуелсіздігінің тірегіне айналған конституцияны қатаң ұстану, құрмет пен қорғау әр азаматтың парызы.